Бәріне сәлем, сендермен Технодомкас. Бүгін біз Huawei-дің 4 техникасына өзіміздің обзорымызды ұсынамыз. Ең алдымен менің алдымда Huawei-дің ноутбугы, құлаққап, смартфон және смартсағат. Қазір әр қайсына тоқталып, толығырақ айта кетем. Жалпы Huawei-ге таңғаламын. Олар 2020 жылы бүкіл әлемдегі смартфон шығарудан бірінші орынға шыққан. Олар пандемияға қараған жоқ, ақшының қойған санкцияларына қараған жоқ, ештеңе әсерін тигізбеді. Ал ең алдымен Huawei MateBook D15. D15 2020 жылы шыққан. Менің өзіме оның заряд құрылғысы ұнады. Мысалы, оның блогы 65 ваттық, ал оның кабелі Type-C, өте ыңғайлы. Оған қоса оның жұмыс істеу барысы толық күнге жетеді. Розетка жабысып отырмайсың. Экраны көзге жағымды. Фильм көрсең де Photoshop немесе монтаж істесең де ыңғайлы. Түстерді ашық көрсете алады. Одан бөлек, экранды қорықпай аша беруге болады. Мысалы, тұрып жұмыс істейтін болсаңыз да өте ыңғайлы болып келеді. Үшіншіден дыбысы. MateBook D15-те стереодинамикалық дыбысы орнатылған. Тіпті шамалы басты да қосқандай болды. Сыртқы дизайны көзге өте жағымды. Ал қолға алсаңыз өте жеп-жеңіл. Сөмкеңізге салып алып, жолға шықсаңыз да бола береді. Бірақ, егер осы ноутбукпен ойын ойнап жүрем десеңіз, қателесесіз. Бұл ноутбук геймерлерге арналмаған. Бұда тек қағаз басты жұмыс, Photoshop немесе кино көруге болады. Ал келесі бізде Huawei Watch GT Runner. Бұның біріншіден көзге түсетіні оның қорабы, шынымен де бір бай зат болып көрінеді. Бірақ бұл жерде айта кететін зат, қолыңыз жіңішке болса, бұл сағат сізге келмейді, өйткені оның өзі үлкен болып көрінеді. Сыртқы корпусы полимер, яғни пластикпен жасалған. Мысалы, Huawei сағатының осының алдындағы моделі темірден құрылған. Пластикке көшкендеріне қарағанда ақшаны үнемдеген сияқты. Мінекей, қараңыз, қолымда қалай тұрады. Бұның тағы бір жақсы жері оның дисплейі. Ол түстерді жақсы көрсетеді және жарық жерде жүрсеңіз бәрін көре аласыз. Оған қоса әртүрлі қалтадағы жүрген заттарыңызға шыдай береді, сынып кетпейді. Бірақ осында үлкен болып көрінгенмен ол өте жеңіл сағат. Өйткені GT Runner ғой, сол үшін жүгіруге арналғандықтан салмағы өте аз. Ал алдымызда Huawei Nova 9. Көзге біріншіден түсетін оның дизайны. Өте әдемі, және де артқы жағында бұндай камералы тұрғаннан кейін міндетті түрде видео мен фотоны керемет түсіреді деген сенімде боласыз. Видео туралы білмеймін, бірақ фото жағынан Huawei әрқашанда үздік орында болған. Оған қоса өте жеңіл, қолда ұстасаңыз ыңғайлы, бірақ бір жаман жері бар. Оның арты глянец болғандықтан саусақтың іздері қалып қала береді. Сондықтан міндетті түрде өзіңізге чехол қапсатып алу керек. Сыртқы кемшіліктермен қоса оның ішінде үлкен кемшілігі бар. Бұл смартфон Google сервистерін ұстамайды. Сондықтан Play Market туралы ұмытсаңыз болады. Және де кез келген бір ойынды қоя салсам ойнай береді деп ойламаңыз. Кейбіреулерін ашады, кейбіреулерін ашпайды. Бірақ таңғалдыратын жері Huawei-дің өзінің операциондық системасы тез істейді. Кез келген заттарыңызды тез ашып береді. Дыбыс жағынан бұл жерде моно. Бірақ бір жағынан өкінішті деп ойламаңыз. Өйткені сіз міндетті түрде құлаққаппен жүрсіз, немесе бір колонка алып аласыз. Сондықтан үлкен кемшілік деп ойламаймын. Ал енді ең тәттісін соңына қалдырдым. Бұның сұртынан қарап, не екен деп ойлайсыз? Мен біріншіден қарағанда мынау бір қыздарға арналған помада шығар деп ойласам, ерніңізді дайындап отсаңыз, тадам, осындай құлаққап, не деген әдемі, көзіме бірден түсіп ұнап қалды. Ал осындай зат көзге түскеннен кейін біріншіден есіме анашым келді. Осыны мамама сатып алып берсем ғой деген ойда болдым. Сырты өте мықты, металдан жасалған. Құлаққа да тағу өте ыңғайлы, жүрсеңіз түсіп кетпейді. Әдейілеп қызыл қылып алған. Көзге керемет түседі, бірақ көзге түскенмен бұл құлаққап қой. Ол көзге емес, құлаққа жағымды сезіну керек қой. Сондықтан мен оның дыбысы онша емес шығар деп қорықтым. Бірақ қосқаннан кейін бәріне таңғалдым. Дыбысы шынымен де таза шығады, өте керемет. Сіз егер профессионалды музыкант немесе студияда жұмыс істейтін адам болсаңыз, мүмкін бұл сізге жағымсыз болып қалар. Бірақ қарапайым адамдарға. Ал бұл керемет заттарды қайдан алсам десеңіз, Технодомның кез келген дүкеніне кіріңіз. Немесе сайттан ақ сатып алсаңыз болады. Сізге тауарды үйдің есігіне дейін алып келеді. Сендермен болған Технодомкаст, бізге жазыңыздар, пікіріңізді қалдырыңыздар, жаңа роликтарымызды күтіңіз.